жаратылыста адам түсініп болмайтын құбылыстар өте көп. Оған Қазақ ТВ арнасының қазақша мистик айдарын күнделікті көріп отырған оқырмандар көз жеткізген болар. Мен де өз басымнан өткен осы бір оқиғаны сіздердің назарларыңызға ұсынғалы отырмын. Қайбір жылдары мақтаның бағасы түсіп кеткен соң, ауылдағы адамдардың көбісі қауын қарбыз егуге көшті. Бізде отбасымызбен тесілі 10 гектар жердің жартысына жоңышқа егіп, қалғанына қауын қарбыз ектік. Өзіміз қауын қарбызды баптауды жақсы білмегендіктен самарқанды хайдар жігітті жалдадық. Жаз айында су тапшы болғандықтан бақшаны суару кезінде 3-4 күнде далада түнеуге тура келді. Егер түнде басында болмасаң, суды басқа жаққа бұрып алып кететіндер болады. Су алу кезегі бізге көрші орналасқан жер иесі Қалмырзамен бірге келді. Сөйтіп Қалмырза, Хайдар үшеуміз жалпы көлемі 13 гектар болатын бақшаны 3 күнде суарып бітуіміз керек. Негізі Қалмырза бұрыннан қумалау болатын. Естеуімше бала кезінде қой бағып жүріп, далаға ағаш түбінде ұйықтап қалып, қатты науқастан қалған. Сол кезде өз-өзімен сөйлесіп, түсініксіз нәрселерді айтып, бірдеңеден қашып, үй ішінде бөлменің ана бұрышынан мына бұрышына тығылатын болып ауырған екен. Ұзақ уақыт молдаға оқытып жүріп, кейіннен ол дертінен айығып кеткен көрінеді. Әйтсе де Қалмырзаның кейде өз-өзімен сөйлесіп отыратынын бізде байқайтын бас. Маған ақыл есінде ауытқу бар сияқты көрінетін. Сол Қалмырзамен егіз басында түнейтін болды. Алғашқы түні таңғы 4 шамасына дейін ұйықтамай суды қарауылдап жүрдік. Таң алдында ұйықтап кетіппін. Бір кезде біреудің қытықтағанынан оянып кеттім. Анадай жерде Қалмырза мен өзбек жігіті ұйықтап жатыр. Олар маған қол жететін жерде емес. Сонда қытықтаған кім болды? Бойымды қорқыныш билеп, одан кейін ұйықтай алмай қойдым. Түске қарай Хайдарды бақша басында қалдырып, Қалмырза екеуміз демалып қайту үшін үйге қайттық. Түс ауа біз келген соң Хайдар бақша басындағы түнде ұйықтайтын орынға барып жатты. Арадан 2 сағаттай өткенде Хайдар қасымызға келді. Біз одан «Неге тұрдың? Тағы біраз ұйықтап алмадың ба?» дедік. Сонда ол «Мені біреу қытықтап оятып жіберді» дейді. Түндегі жағдай есіме түсіп, бойымды қорқыныш билеп кетті. Түнде мені де біреудің қытықтап оятқанын айтсам, Қалмырза мәз болып күледі. Ал біз Хайдар екеуміз аң-таң болып қалдық. Алғашында біздің айтқанымызға сенбей мазақ етіп тұрған шығар деп ойлаған. Сөйтсем, мәселе басқада екен. Ол менің досым ғой деп Қалмырза одан сайын күле берді. Бірақ Қалмырзаның бұрында қумалдығы барын білетіндіктен сол кезде оған сене қойғаным жоқ. Екінші түні де таң алдында ұйықтап қалдық. Қалмырзаның сөзін ойлап біраз уақыт ұйықталмай жатқаным бар. Бірақ шаршағандықтан болар бір кезде көзім ілініп кетті. Түсімде Қалмырза бір адамға ұқсамайтын шайтан-ау деп ойлап жатырмын. Түсініксіз бейнемен ойнап жүр екен. Бір кезде жаңағы түсініксіз бейне Хайдарға барып қытықтай бастады. Енді бір кезде маған келді. Қылықтамақшы болып қолын созғанда мен оянып кеттім. Қарасам, анадай жерде Қалмырза қарқ болып күліп отыр. Қалмырзаның күлкісінен оянған болу керек. Хайдар да орнынан тұрып кетті. Екеуміз де аң-таңбыз. Үшінші түні де түн ортасына дейін жүрдік. Соңғы күн болғандықтан үлгеру керек болып жанталастық. Күндіз демалыс та аз болып, түнде жата сала көзім ілініп кетті. Түсімде ақ киімді бір ақсақал келіп, «Тұр, үйге барып жат» деп ертіп алып кетті. Оянсам, үйде жатырмын. Түсім бе, өңім бе, ұқпай далмын. Әкемнің қай уақытта келгенсің деген сұрағын естігенде барып, өңім екенін түсіндім. Бірақ үйге қалай келгенім еш есімде жоқ. Мына бір түсініксіз жағдай болмағанда ол жайлы ешкімге де айтпас едім. Кім білсін? Таңғы шайымды ішіп алып, бақшаға барсам, Қалмырза да, Хайдар да жоқ. Аттарын айтып қанша шақырғанымен ешқандай жауап болмады. Басқа да бақшаларда жұмыс істеп жүрген шығар деп ауыл адамдарынан сұрастырып көрдім. Ешкім көрмепті, бәлкім Қалмырзаның үйіне кеткен шығар деп ойладым. Түс мезгілінде ауылға келіп Қалмырзаның үйіне бардым. Үйіндегілер Қалмырзаның кеше кеткеннен келмегенін айтты. Оларға ештеңе демедім. Үйге келген соң бұл жайды әкеме айтып бердім. Әкем маған үйде демала тұруды тапсырып өз көлігіне мініп шығып кетті. Түскі тамағымды ішіп жатқаннан әкем келгенде бірақ ояндым. Сағат кешкі 8-дің шамасы екен. Әкем Қалмырза мен Хайдарды еш жерден таба алмай келгенін айтты. Көрдім білдім дегенде ешкім болмаған. Кешке қарай біздің үйге Қалмырзаның ағасы мен әйелі іздеп келді. Мен бірдеңені білетіндей жасырмай ашығын айт. Қалмырза қайда дейді. Содан кейін ғана мен үш түнде болған жағдайларды айтып бердім. Олар менің сөзіме сене қоймады. Егер Қалмырза табылмаса, сені соттатамыз деп кетті. Ертеңінде Қалмырза мен Хайдарды іздеуге бүкіл ауыл болып кірісті. Ешкім менің сөзіме сенбеді.
бәрінің айтатыны білгеніңді жасырма. Шомыламыз деп дарияға ағып кетті ме деген оймен өзен бойын жағалап іздедік. Шомылса, киімдері жағада қалу керек. Бірақ киімдері табылмады. Кешке дейін іздеу еш нәтиже бермеді. Ауыл ақсақалдары тағы да бір күн күтіп, егер табылмаса, полицияға хабар беретін болып шешті. Құдай абырой беріп, ертеңіне түс ауа, Қалмырза мен Хайдар өз аяқтарымен ауылға оралды. Олардың бастарынан өткен жағдайды естісеңіз, сенбейсіз. Айтуларынша, естерін жиғанда екеуі Самарқандта жүр екен. Бірақ ол жаққа қалай барғандарын білмейді. Қалталарында көк тиын ақшасы жоқ. Аяқтарында сланцы. Үйге барған соң ақшасын төлейміз деп, екеуі Хайдардың үйіне Самарқан облысының Паярға ауданының бір қышлағына дейін көлік жалдап барады. Бір күн сонда болып, табылған мен үстіндегі киім-кешектерін түгендеп, қайтып келген беті осы екен. Көпшілік олардың бұл айтқандарына сенген жоқ. Қалмырза мен Хайдарды наша шегіп, елткен деп айыптады. Себебі біздің жақта жабай өсетін есірт күшептер көп жататын. Сол түні олармен бірге болмасам, мен де олардың бұл айтқандарына сенбес едім. Бірақ сол түні мен олармен бірге болдым. Олардың наша шекпегендігін анық білемін. Алайда бұл жағдайға әлі күнге дейін түсінікті болар емеспін. Авторы Самат Құрманбеков, Мақтаарал ауданы. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.